Саламатсыздар ма, оқушылар. Көп мүшелер бөлімінің бір мүшелер және оларға амалдар қолдану, бір мүшенің дәрежесі және стандарт түрі тақырып бойынша сабағымызды бастаймыз. Сабақ мақсаты: бір мүше анықтамасын білесің, оның коэффициенті мен дәрежесін табаласың. Бір мүшені стандарт түрде жазуды үйренесің. Бір мүшелерді көбейтуді орындайсың. Санды және әріпті көбейткіштер мен олардың дәрежелерін көбейтіндісі бір мүше деп аталады. Мысалы, авасы 5, 3 квадрат x куб, 7-тен 5-тің кубы, минус 0,2 x квадрат y куб, z-тің 4-ші дәрежесі. Бірінші орында сан, бұдан соң алфавиттік ретпен көбейтілетін әріп көбейткіштер жазылған бір мүшелер стандарт түрдегі бір мүшелер деп аталады. Мысалы, үш авысы минус 9, а квадрат x куб, минус x квадрат y куб, z-тің 4-ші дәрежесі. Берілген бір мүшелерді қарастырайық. Стандарт түрде жазылған бір мүшелердегі сан көрсеткішті бір мүшенің коэффициенті деп атайды. Берілген мысалдағы бір мүшенің коэффициенттері 3 және минус 2. Бір мүшедегі барлық айнымалылардың дәреже көрсеткіштерінің қосындысы бір мүшенің дәрежесі деп аталады. Бірінші бір мүшеде 3 авысы, үшінші дәрежелі бір мүше. Себебі а, в, с айнымалылардың дәрежелері бірге тең. Дәреже көрсеткіштерін қоссақ 3 шығады. Екінші бір мүшедегі айнымалылардың дәреже көрсеткіштері 2 және 3 қосындысы 5-ке тең. Онда бұл 5-ші дәрежелі бір мүше. Мысалдарды қарастырайық. Бір мүшені стандарт түрде жазыңыздар. Көбейтудің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін қолданып, алдымен бір мүшені ықшамдаймыз. 5-ті минус 3-ке көбейтеміз. А куб көбейтілген а көбейту оның 5-ші дәрежесі. Жауабында минус 15 а-ның 4-ші дәрежесі оның 5-ші дәрежесі шығады. Келесі мысалда бір мүшелерді көбейтіп мән табыңдар. Көбейтудің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін қолданып, алдымен бір мүшені ықшамдаймыз. Онда өрнектің мәнін тиімді тәсілмен есептеуге болады. 4-тен 3-ті 5-тен 4-ке көбейтіп, ықшамдағанда 5-тен 3 шығады. А-ның квадраты көбейту В-ның квадраты. Бұл жерде А мен В-ның орнына мәнін қойып есептейміз. Жауабында 125-тен 108 шығады екен. Келесі мысалды қарастырайық. Бір мүшенің дәрежесін табыңдар. Бір мүшенің дәрежесін табуда көбейтіндіні дәрежеге шығарамыз. Көбейтіндіні дәрежеге шығарып, нәтижелерін көбейтеміз. Және дәрежені дәрежелеу қасиетін қолданамыз. Жауабында 0,10004 m-ның 6-шы дәрежесі, n-ның 6-шы дәрежесі. Бір мүшенің дәрежесі 12-ге тең. Келесі мысалда бір мүшені екінші бір мүшенің квадрат түрінде жазыңыздар. 225-тен 169 а-ның 10 дәрежесі v квадрат. Бұл берілген мысалда 225 және 169 қандай сандардың квадрат екен табаламыз. Және а-ның 10 дәрежесі 10 қандай сан мен 2-нің көбейтіндісі анықтаймыз. Оның квадраты 2 мен нешенің көбейтіндісі екен анықтаймыз. Нәтижесінде 15-тен 13 а-ның 5-ші дәрежесі көбейту оның квадраты шығады.
Алдыңғы мысалдарды негізге ала отырып, мына тапсырмаларды орындаңыздар. Тапсырманың шешуіне көңіл бөлейік. Көбейтіндіні дәрежеге шығару қасиеті бойынша, бірінші жағдайда 3-тен 2-ні құптаймын, 27-тен 8, А-ның құбы, оның 6 дәреже шықты. Берілген бір мүшенің дәрежесі 9-ға тең. Екінші жағдайда 4-тен 3, А-ның квадраты, В құпты 4-ші дәрежеге шығарғанда 256-тан 81, А-ның 8 дәрежесі көбейту В-ның 12 дәрежесі. Бір мүшенің дәрежесі 20-ға тең. Үшінші жағдайда 3-тен 4, М-ның 5 дәрежесі көбейтілген N-ның квадраты. 5-ші дәрежеге шығарғанда 243-тен 1024, М-ның 25 дәрежесі көбейтілген N-ның 10 дәрежесі. Берілген бір мүшенің дәрежесі 35-ке тең. Келесі тапсырманы қараңыздар. Дискрипторды басшылыққа ала отырып, өрнектің мәнін табайық. Тапсырманың шешуіне көңіл бөлейік. Көбейтудің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін қолданып, алдымен бір мүшені ықшамдап аламыз. Өрнектің мәнін қоямыз. А, В, Х-тарының мәндерін қойып, ықшамдаймыз. Нәтижесінде бірінші жағдайда 4-тен 3 шығады. Екінші жағдайда да көбейтудің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін қолданып, бір мүшені ықшамдаймыз. А, В, С-ның мәндерін қойып есептейміз. Жауабы минус 8 шықты. Келесі жағдайда алдыңғы мысалдар сияқты көбейтудің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін қолданып, бір мүшені ықшамдадық. Берілген айнымалылардың мәндерін қойып есептедік. Жауабында минус 2-ден 3 шығады. Берілген тапсырманы орындайық. Дискрипторды басшылыққа ала отырып, 64, х-тің 6 дәрежесі, y-тің 12 дәрежесін, бір мүшенің квадрат түрінде, бір мүшесінің біреуі, 4х квадрат, y-тің 7 дәрежесі болатын, 2 бір мүшенің көбейтіндісі түрінде, 1 бір мүшенің коэффициенті 2, ал 2-ші бір мүшенің дәрежесі 5 болатын, 2 бір мүшенің көбейтіндісі түрінде жазыңыз. Тапсырманың шығарылуына назар аударайық. 64, х-тің 6 дәрежесі, y-тің 12 дәрежесі, 8, х куб, y-тің 6 дәрежесінің квадратына тең. 64, х-тің 6 дәрежесі, y-тің 12 дәрежесін, мынандай екі көбейткіш түрінде жазамыз. 4, х квадрат, y-тің 7 дәрежесі көбейтілген 16 х-тің 4 дәрежесі, y-тің 5 дәрежесі. Келесі жағдайда 64 х-тің 6 дәрежесі, y-тің 12 дәрежесін көбейткіші 2 түрінде түрлендірсек, 2 х-тің 5 дәрежесі, y-тің 8 дәрежесі көбейтілген 32 х, y-тің 4-ші дәрежесі. Мына кестені толтырыңыздар. Берілген өрнектің бір мүше екенін анықтайсыз, және оны стандарт түрде жазамыз, коэффициентін анықтаймыз, және оның дәрежесін анықтаймыз. Жауаптарын сәйкестендірейік. 2-ден А-ның 7 дәрежесі 2,
бір мүше стандарт түрде 2-ден 1, аның жет дәрежесі x-қа тең. Коэффициенті 2-ден 1. Бір мүшенің дәрежесі 8-ге тең екен. Екінші өрнегіміз бір мүшеге жатпайды. Үшінші өрнегіміз 3 деген санымыз бір мүше. Стандарт түрі 3, коэффициенті 3, дәрежесі 0-ге тең. Төртінші өрнегіміз бір мүше болмайды. Бесінші өрнекте бір мүшені стандарт түрде жазатын болсақ, минус 5 а квадрат x квадрат y. Берілген бір мүшенің коэффициенті минус 5, дәрежесі 5-ге тең. Алдыңғы мысалдарды негізге ала отырып, өз бетіңмен мына тапсырмаларды орындап көр. Бүгінгі сабағымызды пысықтауда мына дерек көздерді негізге аларсың. Сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.